Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Айдана Мауленқызы. Енді қазақстандық әскерилер бір аймақтан екінші аймаққа тұрғын үймен бірге көшетін болады. Қорғаныс министрінің орынбасары Дарын Туяқов әскери қызметшілердің тұрғын үй қатынастары мәселелері бойынша заңға сәйкес модульді тұрғын үй салынатынын айтты. Бұл жылдам қажет болған кезде тұрған жерін ауыстыруға болатын тұрғын үй. Оларды сатып алу қысқа уақытта әскери тұратын орынмен қамтамасыз етуге. Ал геосаяси жағдай өзгергенде оларды осы үймен бірге басқа жерге шығынсыз көшіруге мүмкіндік береді, дейді қорғаныс министрінің орынбасары. Аталмыш жобада қайтыс болған әскери қызметшінің арнаулы орган қызметкерінің отбасы мүшесіне қызметтік тұрғын үйді жекешелендіру, ақшалай өтемақы алу, айырбастау құқығын беру, қызметтік тұрғын үйді қалдық күні бойынша немесе өтеусіз жекешелендіру, қызметтік үймен екі рет қамтамасыз етуді шектеу, модульді тұрғын үй ұғымын енгізу көзделген. Бүгінде қазақстандық әскерилерді баспанамен қамту бағдарламасы аясында әскери жеке шотына отбасы мүшелерінің санына қарай алатын төлемді аударып отырады. Бұл қаражатты баспана алуға немесе жалдауға жұмсай алады. Алайда әскерилер соңғы кезде пәтер жалдауға ақша бермей жатыр деп шағымданған болатын. Енді қорғаныс министрлігі бұйрық бойынша бір аймақтан екінші аймаққа көшіп қонып жүретін әскерилерді баспанамен қамтудың жаңа түрін ұсынып отыр. Модульді тұрғын үй салынбақ. Бұл қозғалмалы үй болмақ. Әскерлер қызметтік үймен бірге көшіп жүретін болады. Мұндай көшпелі үйлер тұрғын үй тапшылығы орын алған, жалдап тұру мүмкіндігі жоқ гарнизондардағы әскери қалаларда қойылатын болады. Бұл жылдам қажет болған кезде тұрған жерін ауыстыруға болатын тұрғын үй. Оларды сатып алу, қысқа уақытта әскери тұратын орынмен қамтамасыз етуге, ал геосаяси жағдай өзгергенде оларды осы үймен бірге басқа жерге шығынсыз көшіруге мүмкіндік береді. Депутаттарды ерекше тұрғын үйлерді салу стандарттары алаңдатады. Модульдік тұрғын үйлердің бүгінгі таңда стандарттары әзірленді ме, және жалпы мұндай тұрғын үйлерге қандай талаптар қойылатын болады? Үйлер тұрғызу үшін стандарттар бар. Сондықтан олар қабылданған талаптарға сәйкес жүргізіледі. Бұл 2-3 бөлмелі жабдықталған үйлерге қойылатын талаптар сияқты болады. Заңнамаға сәйкес 20 жылдық еңбек өтілі бар әскери қызметкер баспананы жекешелендіре алады, немесе оған ақшалай төлем жасалады. Сол себепті олар әскери қызметтен кеткеннен кейін де баспананы атына салуға құқығы жоқ болса да, көп уақыт бойы жабық әскери қалаларда тұрып қалуда. Әскери зейнеткер қызметтік баспананы мемлекеттік тұрғын үй қорының пәтеріне ауыстырған соң, оны қалдық күні бойынша өтеусіз атына салып ала алады. Ал әзірге әскери міндетін атқарып жүргендер қызметтік тұрғын үйде тұра береді. Енді қозғалмалы үй салып берсе, бұйрық болса отбасымен бірге тұрып жатқан үйінде салып алып көше бермек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. 4 қаңтарда Орал қаласының Абай алаңында бұқара халық наразылыққа шықты. Соған байланысты Батыс Қазақстан облысының әкімі арнайы үндеу жариялады. Аймақ басшысы Ғали Есқалиев үндеуде 4 қаңтар күні Орал қаласының Абай алаңында рұқсат етілмеген митинг қатысушылары тарапынан арандату әрекеттеріне жол берілгенін атап өтті. Нәтижесінде құқық қорғау органдары заңсыз әрекеттерге жол берген азаматтарға қатысты тиісті шара қолданған. Қадірлі жерлестер, қоғамның тұрақтылығы мен бірлігіне нұқсан келтіруге тырысып жүрген деструктивті топтарға ермеуіңізді сұраймын. Әсіресе жастарға жеке тоқталғым келеді. Тума туыстарыңызды ойлап, болашақтарыңызға балта шаппаңыздар, дейді облыс әкімі халыққа арнаған үндеуінде. Айта кетейік, митинг кезінде 15 адам қоғамдық тәртіпті бұзуға оқталғаны белгілі болды. Қазір олардың жеке тұлғалары анықталып, қатаң ескерту жасалды. Бұл азаматтардың ешқайсысы қамауға алынған жоқ. Біз тұрақтылық пен азаматтардың тыныштығы жолында кезгелген келіссөздерге дайынбыз. Барлық заңды талаптар ескерілетінін және маңызды мәселелер тек бейбіт келіссөздер арқылы шешілетінін айтқым келеді. Өңір тұрғындары осы сыннан сүрінбей өтіп, жаппай тәртіпсіздік пен заңға қайшы іс-әрекеттерге жол бермейді деп сенемін. Жерлестерді сабырлыққа, қоғам мен мемлекетімізге қарсы жұмыс жасайтын түрлі арандатушыларға тойтарыс беруге шақырамын. Бейбітшілік пен тыныштықтың қадірін бағалай білейік. Ақтөбе облысында 12 адам газдан уланды, олардың ішінде 6 бала бар. Барлық зардап шегушілер ауруханаға жатқызылды. Белгілі болғандай, олар бір отбасының мүшелері екен, ал 2 ересек адам балалармен бірге туыстарына қонаққа келіпті. Өздерін нашар сезінген тұрғындар аудандық орталық ауруханаға өздері хабарласқан. Центральный больница Чалкарского района.
Шалқар аудандық орталық ауруханасына 10 адам түсті. Зардап шеккендердің ішінде Қышықұм ауылынан 5 бала бар. Олар улы газбен улануы мүмкін. Оқиға орнына біздің мамандар барып, себептері анықталуда. Аталған елді мекенде газ жоқ екені белгілі болды. Яғни пештер қатты отынмен жылытылады. Бірінші қаңтар күні Батыс Қазақстан облысы аумағында болған 3 жол көлік апатынан 6 адам көз жұмды. Сонымен қатар зардап шеккен бірнеше адам ауруханаға жеткізілді. Бір бала әлі күнге ауруханада ес-түссіз жатыр. Бұл туралы облыстық полиция департаменті хабарлады. Сағат 14:30-да Орал-Атырау тас жолы бойында Желтауы маңында Hyundai мен Toyota автокөліктері соқтығысқан. Жол апаты салдарынан 5 адам зардап шекті. Оның ішінде 3 кәмелетке толмаған және 2 ересек адам түрлі жарақат алған. Бір бала комада жатыр. Екінші оқиға Самара-Шымкент тасжолының 313 шақырымында болған. Toyota Prado және ВАЗ 2112 көлігі соқтығысып, апат салдарынан 4 адам қайтыс болды. Басқа зардап шегушілер ауруханаға жатқызылды. Үшінші жол көлік апаты Деркөл ауданы ауылы айналма жолында орын алған. Hyundai Santa Fe және Volkswagen Polo автокөліктері соқтығысып, 2012 жылғы кәмелетке толмаған бала көз жұмды. Полиция департаментінің баспасөз қызметі оқиғалардың себептері мен мән-жайлары анықталып жатқанын хабарлады. Аталған фактілер бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталған. Сонымен қатар полиция департаменті көлік жүргізу кезінде абай болуды, жылдамдық режимін асырмауды ескертеді. Ауа райы нашарлаған кезде қаладан шықпаған жөн. Полиция қызметкерлерімен оқиғаның себептері мен мән-жайлары анықталуда. Аталған фактілер бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Полиция департаменті ескертеді. Көлік жүргізу кезінде абай болыңыз, жылдамдық режимінен аспаңыз, ауа райының нашарлауына байланысты рөлге отырмауға және қаладан шықпауға тырысыңыз. Телеорталық ауданда орналасқан саяжай тұрғындары қар полигонына баратын жолды жапты. Жаңа полигонның ашылуына саяжай тұрғындары қарсы. Олар толассыз қатынайтын көліктердің кесірінен жолымызға зиян келіп, электр жарығының сымын үзіп кетіп, бірнеше күн жарықсыз отырдық деп шағымданады. Азаматтардың арасында экологияға алаңдаған жандар да бар. Тұрғындардың базынасы туралы толығырақ келесі сюжетте. Мәдене және демалыс саябағының қасында орналасқан телецентр аумағында орналасқан саяжай тұрғындары жаңадан қар полигонының ашылғанына наразы. Тұрғындар полигонға қатынайтын тас жолда жауып базынасын жеткізгенді. Азаматтарды камаздардың толассыз қатынауы алаңдатып отыр. Көліктің көптігінен саяжай мен қаланы жалғайтын тас жолға зиян келіп, тұрғындар қар терген көліктердің бірнеше рет жарық сымдарын үзгенде айтады. Шаған өзенінің қасына қар төгіп жатқанын көрген оралдықтар су айдынның экология Облыс орталығында қар тазалау мен жайық тазағала мекемесі айналысады. Мамандар ағылпаның көп түсуіне байланысты 4-ші полигон іске қосылды дейді. 4-ші полигон 27-ші 90 күні қалалық акиматта ЧС-тан отырысы болды. Сол қала аумағында 31-і қардың көп жауына байланысты. Сол бізге полигондарды ЧС бойынша протоколмен рұқсат берді полигонға тасуға. Негесе қайта кететін жағдай, бізде мына екі полигон арақашықтық алыста орналасқаннан кейін бізде мына орталық көшелерде қар шығару мақсатында мына балаусаға 1 сағат 20 минут уақыт кетеді барып келу үшін. Қазіргі таңда облыс орталығында түскен ағылпаны жинау үшін жұмысшылар 2 ауысымда жұмыс істеуде. Күндіз 180 бірлік техника қар жинаса, түнгі уақытта 140 көлік жұмылдырылған. Сала мамандары ең алдымен шаһардың басты магистралдарын қардан тазалайтын айтады. 2013 жылғы есеп бойынша Орал қаласында 615 шақырым тас жол бар. Осы тас жолдарды күтіп ұстау үшін жайық тазағала мекемесі 3 жылға тендер ұтып алды. Өткен 2021 жылы мекеме 1 миллиард 800 миллион теңгедей қазына қаражат алды. Тұрғындармен кездескен жайық тазағала мекемесінің басшысы саяжайда жалғайтын тас жолды тәулігіне 2 мәрте тазалап беруге уәде беріп, қолхат қалдырған екен. Және мекеме басшысы Шаған өзенінің қасына тек таза қарды шығарып жатырмыз дейді. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК-ғыр екі телернасы.
балаларға базарлық таратылды. Бақытты бала, бақытты болашағымыз. Осындай ұранмен еріктілер мен полиция қызметкерлері қайырымдылық акциясын ұйымдастырды. Жаңа жылда облыс орталығындағы 30-ға жуық көп балалы отбасыға арнайы сыйлық таратылды. Толығырақ келесі сюжетте. Жаңа 2022 жыл төрімізге енді. Жаңа жылдық көңілкі әлде болса сақталуда. Демалыс күндері әрейде мерекелік дастархан жайылып, тусқан ағайын бір-біріне қонаққа баруда. Осы орайда балаларға базарлық тарату да ұмыт қалмады. Облыстық мәслихат депутаттары еріктілер бірігіп, тәттілер салынған сығыраптарды таратты. Биылғы акцияға погондыларда атсалысып отыр. Бұл акцияға қатысып жатқан менің жанашыр достарым, және менің әріптестерім, оларға менің алғысым шексіз. Және бізге осы ай сайын әрбір акциямызда қолдап жүрген полиция департаментіне де шексіз алғысымды білдіремін. Акция барысында 30 жалғыз бастананың балаларына тәттілер салынған қорап берілді. Аяз ата мен Ақшақар кейпінде полиция қызметкерлері. Погондылар бір күнгі ресми киімдерін ауыстырып, балаларға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Ал бүлдіршіндер дән риза. Аяз атаға әзірлеген өлеңдерін оқып мәре сәре. Жаңа жылым мол болсын, басқан қадам оң болсын, төле-төле жаңа жыл бізге құтты жыл болсын. Балалардың қамын бір күн емес ұдайы ойлап көңіл бөлу аса маңызды. Еріктілер полиция қызметкерлері әр мереке сайын мұқтаж жандарға көмек көрсетіп, қайырымдылық жасауды дәстүрге айналдырған. Игі шара алдағы уақытта да жалғасын табады. CCL Food супермаркеті сапалы өнімдердің кең таңдауын ұсынады. Жаңа жыл қарсаңында Орал қаласында тауарларды қол жетімді бағадағы сататын CCL Food жаңа заманауи супермаркеті салтанатты түрде ашылды. Сауда нысаны шаһар орталығындағы Абай 101 мекен жайындағы City Center сауда ойын-сауық кешенінің бірінші қабатында орналасқан. Орал қаласында тауарларды қол жетімді бағада сататын CCL Food супермаркет ашылды. Жаңа заманауи супермаркет сапалы өнімдердің кең таңдауын ұсынады. Бұл жерден азық-түліктен бастап үйге қажетті тұрмыстық бұйымдарды алуға мүмкіндік бар. Ең бастысы бағасы арзан, өнімдері сапалы. Бұл жерден әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары, сондай-ақ кондитерлік өнімдер, ет, сүт, жеміс-жидектерден бастап кеңсе тауарларына дейін таба аласыз. Сапалы және төмен бағада қызмет көрсету сапасы да жоғары. Шағын дәмхана қарастырылған. Келіңіздер, біз сіздерді күтеміз. Жаңа супермаркетке келушілер сауда жасап, өз қажеттерін осынан тапты. Барлығы отбасылық дастарқанға азық-түлік алып, қамданып жатыр. Бір ауыздан CCL Food супермаркетінде бағалар қол жетімді екенін айтуға болады. Жаңа супермаркет сауда әлемінде ең жоғары сапамен ерекшеленеді. Сол себепті CCL Food супермаркетінің тұрақты клиенті боламыз дейді. Бүгін CCL супермаркет ашылған. Осында случайын келіп қалып, кіріп едік, жаңа бағалар қол жетімді өте. Рахмет көп-көп осындай супермаркет ашып атқан кісілерге. Барлықтарыңыз жаңа жылдарыңызды құттықтаймын. Жаңа жылда жаңа табыстарға жете беріңіздер. Сауда нысаны шаһар орталығы Абай 101 мекен жайындағы City Center сауда ойын-сауық кешенінің бірінші қабатында орналасқан. Супермаркет барлық қала тұрғындарын 10:00-ден 22:00-ге дейін асыға күтеді. Қадірменді телекөрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Әрі қарай сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастырады. Спасибо, Айдана. Добрый день, уважаемые телезрители! Вы смотрите новости в эфире телеканала ТДК-42. Президент подписал целый ряд законов и указов накануне Нового года. И теперь жизнь казахстанцев изменится. Это и пособия, зарплаты, налоги и многое другое. Что нового ждать в 2022 году и какие новшества ожидают граждан в нашем следующем сюжете? Начнем с зарплаты пособий. В Казахстане с 1 января повышен размер минимальной пенсии, а также базовые пенсионные выплаты. Минимальный размер пенсии в 2022 году увеличен. Теперь это 46 302 тенге. В 2021 году этот показатель был на 3030 тенге меньше и составлял 43 272. Кроме того, вырос минимальный размер государственной базовой пенсионной выплаты с 18 524 тенге до 19 450 тенге. Казахстанским женщинам в 2022 году в очередной раз повысили пенсионный возраст. Если в прошлом году для выхода на пенсию нужно было достичь 60 лет, то с 1 января 2022 года возраст увеличили на полгода. Для казахстанских мужчин пенсионный возраст остался прежним на уровне 63 года. Закон по вопросам внедрения новой регуляторной политики в сфере предпринимательской деятельности предусматривает введение реестра обязательных требований к бизнесу. Внедрение
внедряется новый принцип, суть которого в том, что при введении одного нового требования или ужесточении регулирования в отношении бизнеса должны быть отменены два других требования в той же области правового регулирования бизнеса. Постепенно убираются все формы бумажной отчетности для предпринимателей, оставляют только электронные. Кроме того, должностные лица госорганов законодательно будут нести персональную ответственность за нанесение ущерба бизнесу. Обо всем этом президент говорил еще во время новогоднего выступления. Мы усилим работу по поддержке малого и среднего предпринимательства, развитию чистой энергетики, сельского хозяйства, технологической индустрии. Продолжится улучшение социальной инфраструктуры, школ, больниц, объектов культуры и спорта. Новый импульс получит цифровизация экономики и социальной жизни. Пройдут выборы более 300 акимов сельского уровня. Полиция перейдет на сервисную модель работы, чтобы сделать необратимым рост доверия граждан. Мы также будем заниматься реформой правоохранительной и судебной системы. Смертная казнь исключается как вид наказания, в том числе и статьи о системе наказаний, назначений и замены наказания. Отменяется специальная статья о понятии смертной казни, условиях и применениях требования при моратории. Документом также вводится запрет на условно-досрочное освобождение тех, кто приговорен к смертной казни. Исключительную меру наказания заменят лишением свободы. Дорожные знаки и рекламу будут оформлять теперь на госязыке, и сегодня проблема госязыка волнует всех. Среди них одна из наиболее часто поднимаемых нашими избирателями, сказали депутаты, это проблема неграмотного изложения текста визуальной информации на казахском языке. В некоторых случаях даже отсутствие информации на госязыке, заявил один из депутатов. Хочу еще раз сказать о своих надеждах на то, что эти поправки приблизят нас на один шаг к решению проблем статуса государственного языка, который все чаще поднимается в обществе, в средствах массовой информации и в социальных сетях. Мы считаем, что эти предложения позволят усилить ответственность каждого гражданина, особенно предпринимателей. А еще 22-й год объявлен годом детей. Им нужно уделить особое внимание, заявил президент. Речь идет не о лозунгах и праздничных мероприятиях, но прежде всего о конкретных мерах со стороны властных органов в области здравоохранения, образования, социального обеспечения с целью защиты детства. Пропаганда жестокого обращения с животными или призывы к жестокому обращению с животными, в том числе путем производства, демонстрации, иного использования печатных, аудиовизуальных или иных сообщений и материалов под запретом. Есть еще много других изменений, о которых мы еще расскажем. Гульнара Умарова, Олег Писаренко, ТДК-42. Аким Западно-Казахстанской области Гали Искалиев сделал официальное обращение к населению с призывом сохранять мир и спокойствие, а также не поддаваться на всевозможные провокации. Как известно, 4 января на несанкционированной акции на площади имени Абая в городе Уральска участниками митинга были допущены провокационные действия. В связи с этим правоохранительные органы своевременно пресекли незаконные действия. Глава области призвал не следовать призывам деструктивных лиц, заинтересованных в подрыве стабильности и единства общества, и выразил готовность к любым переговорам в интересах стабильности и спокойствия граждан. Стоит отметить, что 15 человек во время акции пытались нарушить общественный порядок, но при этом задержаны не были. Я обращаюсь к западноказахстанцам с просьбой сохранять спокойствие, не поддаваться на провокации и давать отпор любым призывам к незаконным действиям. Мир и спокойствие превыше всего. Новый год в Западно-Казахстанской области начался со смертельных дорожно-транспортных происшествий. 1 января на трассе Самара-Шымкент столкнулись Toyota Prado и ВАЗ-2112. В результате ДТП скончались 4 человека. Еще одна авария случилась в этот же день на объездной дороге возле поселка Деркул. По дороге в больницу скончался 9-летний пассажир. 3 января на трассе Уральск-Атырау в результате лобового столкновения автомашины Audi и Volkswagen пострадали 6 человек. Водитель одного автомобиля и его 19-летний пассажир скончались. Сотрудниками полиции устанавливаются обстоятельства и причины произошедшего. По данным фактам начато досудебное расследование по статье 345 Уголовного кодекса Республики Казахстан. Департамент полиции предупреждает: соблюдайте осторожность при вождении автомобиля, не превышайте скоростной режим, в связи с ухудшением погодных условий старайтесь не садиться за руль и не выезжать из города.
В Уральске дачники перегородили дорогу снегоуборочной техники. Жители города, проживающие на дачных участках, выразили протест по вывозу снега на полигон в районе телецентра. Выступающие заявили, что машины, вывозящие снег на полигон, обрывают электропровода и портят дорогу. Кроме того, уральцы обеспокоены тем, что вместе с талыми водами грязный снег с полигона может попасть в реку Чиган. Когда вот этот снег вывозят, постоянно рвут провода. У нас постоянно тухнет, свет тухнет. У нас каждый год вот эта проблема. Здесь законы, незаконы никто не знает. Рядом вот город, рядом Кирпарк, рядом Чаган. С города снежный, соленый снег сюда приводит. Вывоз снега на полигон близ телецентра в Уральске вызвал крайнее возмущение жителей. Люди, проживающие на расположенных поблизости дачных участках, недовольны тем, что проезжающие здесь спецмашины обрывают провода линии электропередач. По разбитой большегрузами дороге отказываются проезжать скорая помощь и такси. В знак выражения протеста люди перегородили дорогу снегоуборочной техники. Представитель ТО Жайк Тазакова в свою очередь заявил о том, что в городе сегодня действуют три основных полигона для вывоза снега. Полигон в районе телецентра используется как резервный по указанию администрации города. 27 декабря в городском акимате прошло заседание городского комиссии по предупреждению ликвидации ЧС. Был вынесен протокол для временного складирования снега в район телецентра, так как у нас по городу уже 31 числа, 1 числа, как много осадков было. Тем временем жители заявляют, что по разбитой дороге даже пешком ходить невозможно. Больше груза образует колею, из которой трудно выбраться. Здесь день и ночь КамАЗы ходят. Вот видите, как грязь. Не можем, даже не то, что машины. Просто люди не могут пешком ходить, дети постоянно ходят. Не дай бог, что-нибудь случится у них под снегом скользкий. Упадет, КамАЗ пройдет, все. Представитель дорожно-эксплуатационного предприятия заявил, что ежедневно на линию в одну смену выходит порядка 150 единиц техники. Но рабочих предприятию не хватает. При этом пообещал, что дорогу будут выравнивать. Вчера я с ними переговорил, письменно ответ дал, что за сутки два раза будет очищаться дорога автогрейдером. Это дневная смена и ночная смена. Также Ринат Нургалиев заявил, что у предприятия возникают проблемы с вывозом снега в отдаленные полигоны. Для этого необходимо в два раза больше времени. Соответственно, сокращается интенсивность работы. Тем временем стоит отметить, что в прошлом году предприятию ТО «Жайк Тазакова» из бюджета было выделено порядка 1 миллиарда 800 миллионов тенге. Марина Горбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. В Актюбинской области 12 человек отравились угарным газом. Среди них 6 детей. Всех пострадавших госпитализировали в больницу. Известно, что 6 из них – это члены одной семьи. Еще 2 взрослых с детьми приехали к родственникам в гости. Почувствовав недомогание, они самостоятельно обратились в центральную районную больницу. В центральную больницу Чалкасского района поступило 10 человек, пострадавших из них 5 детей с села Кшигум. Предварительная причина отравления угарным газом. На место происшествия выехали наши специалисты, причина устанавливается. Однако также известно, что в данном населенном пункте газа нету, то есть печки топятся на твердом топливе. Аналогичный случай произошел в селе Куптугай Уилского района. Там в стационар попали женщина с ребенком. По словам медиков, их жизни ничего не угрожает. К слову, с начала отопительного сезона в регионе зарегистрировано 3 случая отравления угарным газом. В основном из-за неисправного печного отопления. Лейла Осова, Жомарт Кудайбергенов, телеканал ТДК-42, Актобе. «Счастливый ребенок – счастливое будущее». Под таким девизом волонтеры и сотрудники полиции организовали благотворительную акцию в Западно-Казахстанской области. В честь Нового года около 30 многодетных семей областного центра получили подарки. Радость с виновниками торжества разделили наши корреспонденты. Наступил 2022 год. Несмотря на то, что прошло уже 4 дня Нового года, праздничное настроение в домах сохраняется. Новогодние выходные позволили населению расслабиться, накрыть праздничный дастархан и сходить друг к другу в гости, чтобы поздравить близких и вручить подарки. От праздничной суеты традиционно не остаются в стороне и депутаты областного маслихата. Они вместе с волонтерами организовали акцию, в рамках которой многодетным семьям были вручены новогодние подарки со сладостями. В этом году к акции присоединились и стражи порядка. Сегодня мы проводим очередную акцию новогоднюю для детей из малообеспеченных многодетных
для матерей-одиночек. Детям раздаем 30 новогодних сладких подарков. В этой акции участвуют мои друзья, мои коллеги. И также ежемесячно у нас проходят акции благотворительные. В этих акциях нам поддержку оказывает это департамент полиции. Я им безмерно благодарна. Акции «Счастливый ребенок, счастливое будущее» были охвачены семьи из социально уязвимых слоев населения. Это многодетные матери-одиночки. Ни для кого не секрет, что воспитывать нескольких детей в одиночку – непростая задача. И любой праздник не должен проходить мимо них. Поэтому сотрудники правоохранительных органов на один день сменили форму на сказочные костюмы Деда Мороза и Снегурочки. Поздравили ребят с Новым годом. Хочу сказать, выразить большую огромную благодарность волонтерам нашего города, которые пришли сегодня поздравить моих детей с праздником, с Новым годом и подарили подарки. Спасибо большое огромное. Заботиться о детях и уделять им внимание – неотъемлемая часть воспитания. Поэтому акции, организованные неравнодушными жителями, стали уже доброй традицией. Важно, чтобы эта деятельность находила свое продолжение из года в год. Айдана Мауленко, Замир Буладжигипаров, Рустам Джумашев, телеканал ТДК 42. Только качественные продукты из огромного ассортимента предлагает супермаркет CCL Food. В канун Нового года в Уральске состоялось торжественное открытие современного супермаркета CCL Food, в котором представлены товары отменного качества по приемлемым ценам. Расположился супермаркет в самом центре города, на первом этаже торгово-развлекательного комплекса «Сити-центр» по адресу проспект Абая, 101. Качественные продукты – залог хорошего здоровья и настроения. В супермаркете CCL Food уделяет этому особое внимание. На витринах покупатели смогут найти только проверенные товары с отменным качеством. В преддверии Нового года у гостей и жителей города Уральск появилась отличная возможность выгодно закупить необходимые качественные товары для всей семьи. Здесь также можно приобрести товары собственного производства супермаркета и отведать продукцию в комфортабельном фудкорте. Открытие супермаркета CCL Food стало ярким событием уходящего года. А здесь вы можете приобрести товары собственного производства. Всегда свежие, горячие блюда, салаты, выпечку собственного производства. Очень уютная зона фудкорта, где всегда можно провести приятное время, позавтракать, пообедать. Приходите, мы вас ждем. Каждый не понаслышке знает, что от выбора продуктов питания зависит итог приготовления любого блюда. Чтобы праздничные угощения и повседневные приемы пищи получились аппетитными и вкусными, отправляйтесь в супермаркет CCL Food. Там вы найдете все на свой вкус. Покупатели уже успели оценить новый супермаркет и остались довольны. И мне очень понравился ассортимент товара, очень большой, да. Цены реально приятно такие, удивленные, то есть как бы для покупателей как бы ценовой сегмент самый хороший. То есть, ну, то есть можно прийти сюда, закупиться, купить все необходимое, по крайней мере, да. Не только продукты питания, но и здесь также есть химия и товары с Икеи. То есть это как бы можно сказать, что это подарки. Супермаркет CCL Food расположился в самом центре города, на первом этаже торгово-развлекательного комплекса «Сити-центр» по адресу проспект Абая, 101. График работы с 10 утра до 10 вечера. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.